Армағайын эфирде бірінші қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Теміртау қаласының кәсіпкерлері неге үрейдің құшағында отыр? Бетперде кейіп қолына қару ұстағандар кім? Дүкендерді тонаған күдіктілер құрықталды ма? Қаламыздың бірнеше үйін су басып жатыр. Құдықтағы су бақшаларды қойып, баспаналардың жертөлесінде жайлаған. Қарағанды полицейлері интимдік қызмет көрсеткен көлеңкелі бизнес ошағын анықтады. Қарағандыдағы Теміртау қаласының кәсіпкерлері бірнеше күннен бері үрейдің құшағында отыр. Өйткені бетперде киген ұрылар бір емес, үш бірдей дүкенді тонап кеткен. Сауда нүктелеріндегі оқиғалар бейнебақылау камераларға түсіп интернет желісінде тараған. Ішкі істер департаментімен жедел тергеу тобы құрылып, ұрлау фактісі болған жерге жақын орналасқан үйлерді тексеріп жатыр. Ал соңғы үш күн ішінде болған оқиғадан кейін кәсіпкерлер қауіпсіздікті екі есе күшейтті. Дегенмен кейбір сатушылар жұмысқа шығудан қалған. Жексенбі күні кезекшілікке түскен теміртаулық Елена дүкенге төрт бірдей жігіт баса көктеп кіргенін айтады. Бетперде киіп алған азаматтар басына қару тіреп, 30 секундтың ішінде кассадағы бар табысты алып кеткен көрінеді. Ажалдан аман қалған әйел бір топ ұрылардың дауысына қарағанда жасы 17-18. Болуы мүмкін дейді. Ал тәртіп сақшыларының сөзін жоққа шығарып отыр. Айтуынша, Теміртау қаласында тоналған дүкендер саны екі есе көп. Өте қорқынышты болды. Әлі күнге дейін өзіме келе алмай отырым. Теміртауда үш дүкен тоналды. Осындай оқиға басқа ықшамаудандағы үш дүкенде болыпты. Қарағанды қаласының қақ ортасында бірнеше үйді кәріз суы басып жатыр. Беті ашық жатқан құдықтағы су бақшаларды қойып, баспаналардың жертөлесінде жайлаған. Мазасы әбден қашқан халық 20 күннен бері тобықтан су кешіп жүргендерін айтады. Кәріз су басқан үйлердің бірі мынау. Баспаналарына дейін кірген сумен арпалысып, күндіз күлкіден түнде ұйқыдан дайырылдық дейді жұрт. Ұзақ уақыттан бері жиналған қоқыс ауладағы кәріз құдықтарын бітеп тастаған кесірінен бірнеше үйлердің кіреберісі кір суға толып, баспананың ірге таста бүліне бастаған. Агроттың барлық су, үйдің фундаментінің бәрі су. Қорқып неше күн болды, жөнді тамақ ішпейміз, ұйқы да жоқ. Тұрғындар 20 күннен бері құдықтағы суды сору жұмыстарын өз күшімен атқаратындарын айтады, бірақ 2,5 сағатта жиналатын су ауыр техника болмаса бір арнайы құрылғыға бой берер емес. Бұл бірнеше күннен бері ағып жатыпты, біз білмеппіз, өйткені колодец көрінбейді ғой. Ал Қарағанды су мекемесі ақауды бүгіннен қалдырмай жөндеуге уәде берді. Тек ластанған құдықты әуелі тазалап алу керек дейді. Баженов көшесі халқынан арыз кеше түсті. Қазір біздің бригада сол жерде жұмыс істеп жатыр. Судың қай жерден кетіп жатқаны анықталғаннан кейін ақау жойылатын болады. Сондай ақ Қарағанды су мекемесінің өкілдері беті ашық жатқан құдықтарды тексереміз деп қалды. Егер кәріз құдықтары аталған компанияның балансында болса, темір қақпақпен жабылады екен. Ал оңға жуық үйді басқан құдықты коммуналдық мекеме қызметкерлері көршілес тұратын азамат үйіне су кіргіземін деп бұзып алған дейді. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды полицейлері интимдік қызмет көрсеткен көлеңкелі бизнес ошағын анықтады. Ішкі істер департаментінің мәліметінше массаж салоны деп жалған ат шамылған жеңіл жүрістілердің ордасын жергілікті 23 жастағы тұрғын басқарған. Заңға қайшы әрекеттерді ұйымдасқан қылмыстық топ пен күрес басқармасының қызметкерлері анықтады. Жедел іздестіру шаралары барысында полицейлер салоннан контрацепциялық заттар мен ірі сомада ақша тапқан. Сондай ақ осы салонда жұмыс істеп жүрген 12 қыз оқиғаның мән-жайын анықтау үшін полиция бөлімшесіне жеткізілген. Кейін анықталғандай салонның иесі клиенттерінің санын көбейту мақсатында бұқаралық ақпарат құралдарында жарнама жасап, ай сайын оған шамамен миллион теңге жұмсап отырған. Аталған дерек бойынша жезөкшелікпен айналысуға арналған орындарды ұйымдастыру немесе оларды ұстау және жеңгетайлық фактісімен қылмыстық іс қозғалды. Жиырма тоғызыншы қазан күні барлық деңгейдегі маслихаттардың бос орындарына депутаттар сайланатын болады. Осыған орай Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалының кезектен тыс бас қосуы болып өтті. Партия мүшелерінің арасынан үміткерлерді ұсыну жиынын Қарағанды облысының әкімі және облыстық Нұр Отан партиясы филиалының төрағасы Ерлан Қошанов жүргізді. Уважаемые делегаты и гости конференции, разрешите внеочередную 28-ю партийную конференцию областного филиала партии объявить открытой.
Кезектен тыс конференцияға облыстық мәслихат депутаттары партияның аумақтық филиалдарының бірінші орынбасарлары, облыстық партия филиалы саяси кеңесінің мүшелері, алдыңғы қатарлы партиялық ұйымдардың төрағалары қатысты. Қырғанды облысында барлық деңгейдегі мәслихаттарда 8 бос қызмет орны бар. Алдын ала іріктеу негізінде үміткерлер анықталды. Олар Қарағанды облысының ревизиялық комиссиясының төрағасы Серік Өтешев, Жезқазған қаласының мәслихат депутаты Бекзат Алтынбеков және Шет ауданының орталық ауруханасы директорының орынбасары Хауан Абитаева. Досрочно прекратили свои полномочия следующие депутаты областного маслихата. Облыстық мәслихат депутаттары тұрғылықты жерін өзгертулеріне байланысты мерзімінен бұрын қызметтерін тоқтатты. Олар Қарағанды облыстық мәслихатының нөмірі 12-ші өнеркәсіптік округі бойынша Усов Дмитрий Владимирович, Қарағанды облыстық мәслихатының нөмірі 29-ші театрлық округінде Шауенова Сәуле Бақтайқызы, Қарағанды облыстық мәслихатының нөмірі 41-ші Ақсу Аюлы сайлау учаскесінің депутаты Әбдікеров Рысқали Қалиақпарұлы. Жиынға қатысушылар депутаттыққа ұсынылған үміткерлерді бір ауыздан қолдады. Ерлан Қошанов, Нұр Отан партиясының көшбасшысы, Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сөзіне сілтеме жасап, партиялық депутаттыққа үміткерлердің өз елінің адал патриоты болуы және өздері жұмыс істейтін аймақтарда құрметті тұлғалар болуы тиіс деп санайтынын айтты. Осы үстіміздегі жылдан бастап Қазақстан елдің да үшінші жаңғыруын іске асыруға біз көштік. Жаңа айттық, болашаққа бағдар бар. Ұлт жоспары бар, тағы да үлкен болып жатқан осы жаңғырулардың барлығында біз бәріміз бірге атсалысуымыз қажет. Сана жаңғырмай, жаңармай оған қол жеткізу мүмкін емес. Сондықтан біздің санамыз ісімізден озып тұруға тиіс. Конференция соңында партияның облыстық филиалының төрағасы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтан болашаққа көзқарас қоғамдық сананы модернизациялау бағдарламасының тұрақтылығын күшейту туралы тапсырма берді. Айдана Несіпбай, Төлеген Рашитов, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымыздағы сыбайлас жемқорлық және көлеңкелі экономика жөнінде бағалау жүргізетін мониторингтік топтың отырысында түрлі мекемелер есеп берді. Атап айтқанда Саран қаласы мен Абай ауданы әкімдері және Қарағанды қалалық жұмыспен қамту орталығы өздерінің жұмыстарын баяндап берді. Отырыс барысында кейбір мекемелерге бірнеше сыни ескертпелер айтылды. Аталмыш жиынды мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық филиалы ұйымдастырды. Жиын барысында айтылғандай, кейбір мекемелерде оқу бітіріп келген студенттердің өтініштері қабылданбаған, мүгедектерге ғимаратқа кіріп шығуға жағдай жасалмаған, ол мекеме қызметкерлерінің жұмыс кестесі де белгіленбеген, кейбір органдардың кеңсесі қай жерде екенін де ешкім білмейді. Енді міндетті талаптарды орындамаған мемлекеттік органдар ескертпелерді түзету жайында есеп беретін болды. Бұл жұмыстар тексеру үшін арнайы топ халыққа қызмет көрсету және сауда орталықтарында көпшілікпен кездесіп тиісті шаралар атқарады. Арнайы мониторингтік группа және де мобильдік жемқорлыққа қарсы топ бар. Солар бәріміз халықтармен кездесеміз. Бұндай мәселелер бойынша арнайы хат облыс әкіміне жолданатын болады. Абай ауданы әкімдігіне де тиісті ескертулер ескертілді. 2014 жылы аудан әкімінің орынбасары сыбайлас жемқорлықпен ұсталған. Өткен жылдары жемқорлыққа байланысты тиісті жұмыстар атқарылмаған. Аудан әкімдігінің сайтында кейбір аудармалар қате жазылған. 14-ші жылы тәртіп бұзушылық болды. Аудан әкімінің орынбасары сыбайлас жемқорлықпен ұсталды. 2016 жылдан бүгінгі күнге дейін аудан әкімдігі қалыпты жұмыс атқаруда. Мемлекеттік орган қызметкерлерінің айтуынша, сыбайлас жемқорлыққа қарсы арнайы түсіндіру, кадрларды тәрбиелеу жұмыстары атқарылады. Мониторингтік топ заң бұзушылыққа жол берген мекемелер жайында қаралған істерді мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық филиалына жібереді. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстанда алғаш рет экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы халықтың сауаттылығын зерттеуге арналған ПИАК жобасын бастады. Бұл кезек біздің қалаға да келіп жетті. Аталмыш шараға білім министрлігі де атсалысты. ПИАК оқу математикалық және компьютерлік сауаттылық деңгейін толыққанды зерттеу жобасы. Сауалнамамен тестілеуге 16-65 жастағы 6000 қазақстандық қатысады. Бұл зерттеу азаматтардың күнделікті өмірде оқу, ақпаратты іздеу, компьютерлік технологиялар сияқты іс-әрекеттерін үйренуге мүмкіндік береді. Олар сонымен қатар олардың білімін және жұмыс тәжірибесін ескеруі мүмкін. Алынған мәліметтерге сүйене отырып, экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы елге жұмыспен қамтуды арттыру және жұмыссыздықты азайту үшін өмір бойы оқыту бағдарламаларын әзірлемек. 37 мемлекеттің соның ішінде
экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының 28 елінің ПИАК зерттеуіне қатысу нәтижелері 2019 жылы жарияланады. Ол құпия ақпарат болып табылады және жалпыланған түрде беріледі. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, егерде сіздерге еріктілер сауалнама немесе тест толтыруларыңызды сұраған жағдайда түсіністікпен қарап, дұрыс жауап берулеріңізді сұраймыз. Қазақстан Республикасының мемлекеттік істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы құрылған мобильді топ елді мекендерді аралап түсіндіру жұмыстарын қарқынды жүргізуде. Кезекті аялдамалардың бірі Абай ауданы болды. Іссапар барысында Қарағанды облысы бойынша департаментінің басшысы мен мамандары аудан халқымен жүздесіп, мемлекеттік қызмет көрсету сапасымен танысып қайтты. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы құрылған топ ауданның мемлекеттік қызметкерлерімен кездесіп, жұмыс барысындағы жемқорлыққа қарсы іс-қимылдар жайында сөз қозғап семинар жиналыс өткізді. Ауылдық округтік әкімдермен параға қатысты өзекті мәселелерді талқылап, шешу жолдары ұсынылды. Аталған шараның басты мақсаты жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңнамалармен таныстырып, мемлекеттік қызметкерлермен түйткіл мәселелерді талқылауға бағытталды. Мемлекеттік қызмет саласындағы заңнама талаптарын сақталу бойынша мемлекеттік қызметтер көрсету сапасын бақылау және сыбайлас жемқорлықтың алдын алу функцияларын жүзеге асырады. Бүгін мемлекеттік қызмет саласындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңнамалардың, сонымен қатар мемлекеттік қызметшілердің әдеп нормаларын сақтау сұрақтары қаралатын болады. Мобильді топ жалпы ауданның ішіндегі мемлекеттік қызметтердің көрсетілу жағдайымен танысты. Қызмет көрсету сапасындағы бірнеше маңызды қағидаттар түсіндірілді. Мемлекеттік қызмет істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департамент аймағымыздағы барлық өңірлердің жағдайымен үнемі танысып отырады. Алдағы уақытта да департамент пен қоғам белсенділері жемқорлыққа қарсы күрес шараларын аймақ бойынша қарқынды жүргізе береді. Кеншілер мәдениет сарайында 19-шы халықаралық әуенді сарыарқа фестиваліне байланысты баспасөз мәслихат өтті. Ән мерекесінің құрметті қонақтары қатарында Қазақстан, Ресей, Израиль, Өзбекстан және Әзербайжан елдерінен келген танымал оркестр, джаз жұлдыздары сондай-ақ дирижерлер өз өнерлерін көрсетеді. Дәстүрлі шара қыркүйектің 20-сына дейін көрермендердің көңілін күйін шертіп, әдемі әсерге бөлемек. 1998 жылы ұйымдастырыла бастаған музыкалық шара 2001 жылдан бері әлемдік деңгейге көтеріліп, бүгінге дейін жалғасын табуда. Осымен 19-шы рет өткізіліп жатқан ән мерекесінің шымылдығы 16-шы 42 күн ашылды. Бұл күні Перим филармониясының орыс халық аспаптар оркестрінің концерті болды. Жалпы фестивальдің ортақ ұстанымы жоқ. Оның бағдарламасынан халық әуендерінде классиканы да, джазды да, ретроны да көруге болады. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Дүйсен Қасейінов туған жерімді бір көру үшін осы фестивальді асыға күтетінін ерекше атап өтті. Фестиваль жылдан жылға кеңейіп келеді және жылдан жылға көбірек назар аудартты. Бұл әуенді фестивальға қатсам деушілер көп. Себебі кез келген музыкан үшін үлкен мәртебе, сол үшін де мен өте қуаныштымын. Дүйсен Қорабайұлы Қасейінов 2008 жылдан бастап Түріксойдың бас хатшысы қызметін атқаруда. Бүгінде түркі тілдес елдердің өнерін байланыстырып, тәжірибе алмасуда түрлі шаралар ұйымдастыруды дәстүрге айналдырған. Осылайша достық қарым-қатынасты нығайтуға үлес қосуда. Сондай-ақ бұрында талай жоғары мемлекеттік жауапты істерді абыроймен атқарған ұзақ уақыт Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік консерваториясының ректоры болып жұмыс істеген, Қазақстан мәдениет министріне дейін көтерілген. Биылғы фестиваль Дүйсен Қорабайұлының 70 жылдық мерейтойына тұспа-тұс келіп отыр. Мен Дүйсен Қорабайұлын осы мерекемен құттықтағым келеді. Біздің әуенді сарыарқамызға тікелей қатынасы бар адам. Осы жылдар бойы біз Дүйсен Қорабайұлының қолдауына ие болдық. Ол кісі вице-министр, комитет төрағасы, мәдениет министрі болған кезде де қолдау көрсетіп жүрді. Біздің осындай мәртебеге ие болғанымыз осы кісінің еңбегінің арқасында деп білем. Және де Дүйсен Қорабайұлының арнайы шақыртуымен келген осында отырған барлық қонақтарға алғыс айтам. 20-шы 42 күні қарағандылық тыңдармандар Түріксой халықаралық ұйымының бас хатшысы Дүйсен Қасейіновтің 70 жылдық мерейтойына арналған «Бар байлығым достарым» атты гала-концерттің куәсі болады. Аталмыш шараға Италияның атақты флейтисті Марчелин мен Әзербайжан әншісі Зергелі қатысады. Әжірқан Аспандиярқызы, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.